Сәлем, құрметті көрермен. Түнгі хикаялар атты арнама қош келдіңіз. Бүгінгі айдарда сіздерге тағдыр қоспаған жүректер, шын ғашықтар қосылмайды деген тақырыптағы хикаяны оқып бергемекшімін. Хикаяны соңына дейін тыңдап, ең соңында өз пікірлеріңізді комментарийге қалдырып кетіңіздер. Және де арнама тіркеліп, қолдап өтулеріңізді сұраймын. Тағдыр қоспаған жүректер. 15 жыл, бақандай 15 жыл өтіпті. Уақыт шіркін бір орында тұрар ма еді? Неткен зымырап жатқан өмір. Кеше ғана жап-жас болып, алғашқы сезімді бастан кешіріп отырған шолпан, қазір көп балалы ана. Күндегі күйбен тірлікпен қолы босамайтын шолпан бүгін ескі суреттерді ақтарып отыр. Осыдан неше жыл бұрынғы суреттерін көріп, неткен күндер еді, қызығы мен шыжығы мол жылдар деп бір күрсініп алды. Шолпанның 18 жасы болатын, мектеп бітіріп, оқуға сырттай тапсырып, енді ғана жұмысқа тұрған кезі. Стадионда іс-шара болатын болып, әр мекемеден жиналған жастар. Қыздар бір топ болып, ұлдар бір топ болып бөлініп тұр. Сол ұлдардың арасында шолпанға көзінің қиығымен қарап Сауран да тұр. Бірақ шолпан ол кезде өзінен көз алмай тұрған жас жігітті байқамады. Арада 2 апта өткенде үй сым тетігіне бір жігіт хабарласып шолпанды сұрап тұр. Дауысы ерекше әдемі жігіт екен. Үйінде әкесінен басқа ешкім жоқ. Шолпан бұл бейтаныс жігіттің кім екенін білгісі келді. Неге екені белгісіз, бұрын соңды ешкіммен телефон арқылы таныспаған Шолпан да бұл жолы басқаша еді. Бір жағынан зерігіп отырғаны бар, дауысы ерекше жігітке кім екен бұл деп айта салды. Арғы жақтан әдемі дауыс Шолпанмен сөйлесуге бола ма? Деді. «Я, мен айта беріңіз» деп жауап қатты. «Менің сізбен танысқым келіп еді, сол үшін хабарласып тұрмын». «Я, сонымен кім болдыңыз?» «Менің есімім Сауран, сіздің номеріңізді сыныптасыңыздан алдым» дейді. Жөн сұраса келе, бұл жігіт өткендегі стадиондағы бір топ жігіттің ішінде болған екен. «Бір көргеннен ұнатып қалдым. Кім екеніңді сұрастырып, әрен іздеп тауып алдым» деп ағынан жарылып отыр. Зерігіп отырған Шолпанға да қызық болып тұр, не айтар екен деп. Солай екеуінің таныстығы жалғасын тауып, әңгімесі жарасып кетті. Сауран күнде кешкі 9-да хабарласып, 12-де қоятынды әдетке айналдырды. Шолпан Сауранның түрін де көрмеген. Бірақ бұл ерекше дауысты жігіт кім болды екен деп сұрастырып көрді. Сұрастыра келе, Сауран Шолпанның сыныптасымен бір мекемеде жұмыс жасайтын болып шықты. Өзі бір бақуат отбасының жалғыз ұлы екен. Түр келбетін де сурет арқылы көріп алды. Орта бойлы, бидай өңді жігіт екен. Күліп түскен суретін көріп еді, күлгені өзіне жарасатын жылы жүзді екені көрініп тұр. Түр сипатын көргенге ме, хабарласып сөйлескен кезде ескі танысымен әңгіме дүкен құрып отырғандай сезімде болатын. Сөздері де жарасып, күннен күнге бауыр басып жатқанын байқамады да. Күнде хабарласып тұрып, ерекше ықыласы мен сөзі Шолпанды өзіне баурап алды. Күнде сөйлессе де Сауран үндемей қалмайтын. Шолпанға айтары көп еді. Ешқашан сөзі таусылған емес. Ағынан жарылып, күні қалай өткенін айтып, Шолпанның да жағдайын сұрап қоятын. Бұл таныстық Шолпанның да көңілін көтеріңкі етіп жүретін. Ертеңіне аяқасты Сауран Шолпанның жұмысына іздеп келді. Бұлай боларын білмеген Шолпан абдырап қалды. Келіп тұр екен, амал жоқтан сыртқа шығуға мәжбүр болды.
Екі беті қызарып, ұялып қасына барды. Шолпан табиғатынан тұйық, ұялшақ қыз болатын. Шолпанның ұялғанын байқаған Сауран жымиып бір қарады да, телефонмен сөз бермеуші едің, саған не болды деп әзілге айналдырып жіберді. Шолпан да жымиып бір қарады да, көзін төмен түсірді. Расында, телефонмен бір бөлек, бетпе-бет мүлдем бөлек екен. Екеуі көп сөйлеспеді. Жай амандасып қайта кетті. Бұл тек екеуінің жақыннан бірін-бірі көрген кезі болатын. Сауран суреттен қарағандай емес, одан гөрі сымбаттырақ екен. Сөйлеген сөзі, жымиғаны бәрі өзіне жарасып тұр. Сол күннен кейін Сауранның сөзі өзгере бастады. Шолпанды жақыннан көрген соң, енді сезімін білдіре бастады. Бір көргеннен ғашық болдым. Бұрын соңды мұндай жағдай болмаған. Бір көргеннен ғашық болу жалған деп ойлаушы едім, жоқ, олай емес екен. Ол рас екен дейтін болды. Сауран ешқашан өз сезімін жасырмады. Шолпанның күнінде есіне салып отыратын. Өзіңді сүйген қандай бақыт десеңші. Сауран шын мәнінде ғашық еді. Оның ғашықтығы алыстан сезінетін. Ол кезде Шолпан қатты түсінбеді. Бірақ қазір қарап отырса, Саурандай Шолпанды ешкімді сүймеген. Сауранның екі сөзінің бірі Шолпанды өмір бойына аялап өтемін деуші еді. Шын жақсы көрген адамның махаббаты көзінен көрініп тұратыны рас екен-ау. Одан бұрын, одан кейін ешкімнен ондай жылулықты, дәл Сауранның көзіндей махаббатты сезінбеген Шолпан дәл қазіргі уақыттарда терең бір күрсініп, сол кезді есіне алады. Кейде бір жылап алатын да бар. Уақыт қайта келсе, мүмкін бәрін басынан бастар ма еді. Сол кезде неге олай жасамадым деген де ой келеді. Бірақ бәрі кеш. Өтті, кетті. Енді ол жастық шақ қайта келмеске кетті. Шолпан жастайынан ұят болады мен өскен қыз. Ұят болады деп тәрбиелегеннен де болар. Сауран қанша өзінің жақсы көретінін айтса да, Шолпанның ішкі жан дүниесі кері тартып тұратын. Бұрын соңды еш жігітпен сөйлеспеген, кездеспеген Шолпан кездесудің өзіне қорқатын. Алайда Сауран Шолпанға сөз салуын тоқтатпады. Қыз бен жігіт болып қол ұстасып жүрейік дейтін. Бірақ Шолпан кері тартып тұратын. Айтатыны жақсы көрсең күте тұр, мен дайын емеспін дейтін. Сауран оған дейін күте алмаймын десе, Шолпанның да қыз назы бар, онда сөйлеспей қояйық дейтін. Солай екеуі біріне бірі бақыт тілеп, енді хабарласпаймыз деп уәде беріп тұтқаны қоятын. Тұтқаны қойған соң Шолпан бір жылап алатын. Жүрегінің бір бөлшегі суырылып кеткендей болатын. Ішінде Сауранды ұнату бар, бірақ соны сыртқа айта алмайтын еді. Оның үстіне қыз болған соң шыдап қайта кері қоңырау шалмайтын. Арада бір апта өтер-өтпес Сауран қайта хабарласатын. Шыдай алмадым, сенімен сөйлеспесем тұра алмаймын. Ең болмаса кездеспесем де дауысыңды естейінші дейтін. Бірақ сөйлескен сайын саған деген сезімім күннен күнге өршіп барады. Мүлдем өзімді игере алмайтындай, сені ұмыта алмайтындай бауыр басып барамын. Не істесем болады деуші еді. Ондай кезде Шолпанды жүгіріп ақ барғысы келеді, құшақтап алғысы келеді. Бірақ әттең ұялшақтық, қорқақтық басып тұратын. Солай күнінде сөйлесу, анда-санда көшеден бір көріп қалу бұлар үшін бір бақыт еді. Міне солай уақыт зымырап өте берді. Уақыт та зымырап, күт деп жүріп ақ неше жыл болыпты. Сөйлесіп жүргендеріне 5 жылдай болды. Сауранның айтатыны сол баяғы әңгіме. Ешқашан бір сөзінен танған емес. Тек сүйемін, жақсы көремін, аялап өтемін дейтін. Мына қысқа өмірде өз сүйгеніңе қосылу қандай бақыт. Екеуміз бақытты болсақ екен дейтін. Шолпанның да сыртқа шығармаса да ішінен тілейтіні сол, бірге болса, бақытты болсам деп армандайтын.
Уақыт тағы зымырап өз дегенін жасай берді. Бір күні Шолпан жұмыста отырғаны сол, қасына таныс қызы жүгіріп келді. «Қалайша отырсың? Сауран кетіп барады екен ғой, білетін бе едің?» дейді. «Қайда?» «Астанаға». «Қойшы, жай әңгіме болу керек». «Жоқ, расында солай екен» дедім. Не сенерін, не сенбесін білмеген Шолпан сол жерде отыра қалып жылады. Бұлай жасағанның несі, неге айтпады екен, менімен 5 жыл жай сөйлескеніме деген неше түрлі ой келді. Өзі не істерін білмей жылағанын басты да Сауранның нөмірі тере бастады. Арғы шеттен өзіне таныс жылы дауыс «Алло» деп тұр. Шолпан амандаспаған күйі: «Неге айтпадың? Нені? Кетіп бара жатқаныңды?» «Қайдан естіп қойдың? Кешкісін айтамын деп отыр едім. Резюме тастағанмын, енді хабар келді. Саған айтып үлгермедім. 10 күннен кейін жолға шығамын» деді. «Сені бүгін кетіп барады деп айтты» дейді. «Олай емес, бүгін енді хабар келді, осы адамдар қайдан естіп қояды екен деп арасында күліп алды. «Мені қимай хабарластың ба?» «Жаным сол, ұзақ емес, бар болғаны 1 жыл, тәжірибе алмастырып келемін» деді. «Не керек?» Жүрегі алып ұшқан Шолпан кішкене басылып: «Жарайды, кешкісін сөйлесерміз» деп тұтқаны қойды. Тұтқаны қоя салып: «Ят болды-ау, неге хабарластым екен? Ұнатып қалғанымды біліп қалды ма екен?» деп Шолпан өзімен өзі ұялып отырды. Содан кешкісін Сауран тағы хабарласты. Екеуі ұзақ сөйлесті. Соңында кетпей тұрып сенің жауабыңды алып кетейінші деді. Шолпан да Сауранды қимады. Неше жыл күт дегеніме көнді. Ғашық екеніне көзім жетті. Мүмкін менің бағым осы болар деп бұл жолы Шолпан жарайды деді. Бұл сөзді естіген Сауранның қуанғаны сол кезде сөзбен айтып жеткізу қиын. Неше жылдан кейін сүйген қызының бір ауыз сөзін алу үлкен бақыт еді. Сол күні қазір барайыншы, 5 минутқа шықшы, өтініш деді. Шолпан да жарайды деді де тұтқаны қойғаны сол. Тұтқаны қойғаны сол 10 минут өтер-өтпес Саураннан келіп тұрмын деп хабар келді. Шолпан да алып ұшып, үйдегі ата-анасынан қашып шыққанды жүгіріп шыға қойды. Сыртқа шықса, Саураннан 2 езуі 2 құлағында. Қуанғаннан бол жайнап тұр. Шолпан қасына жақындап амандаспақшы болып қолын бергені сол, Сауран Шолпанды өзіне қарай тартып алып, қапсыра құшақтап алды. Жіберер емес. Шолпан біреу көріп қоймасын деп қысылып тұр. Сауран оның ешбіріне мән берер емес. Неше жылғы арманы орындалғандай, ұзақ уақытқа Шолпанды құшағынан шығармады. Құшақтаған кезде жақын адамның жылуын сезінесің деген рас екен-ау. Өзі ұялып тұрса да, құшақтай берсе деген ойы да болды Шолпанның. Өзінде ерекше бір сезімнің болып жатқанына байқап тұр. Махаббат деген шіркін сөзбен айтып жеткізе алмайтын құбылыс қой. Солай қапсыра құшақтап тұрғанына да 4-5 минут болды. Сол аралықта неше жылғы күткен ғашықтық сезімі байқалады. Жайлап құшағынан жіберген соң, өзінің бақытты екенін, оған үлкен бақыт сыйлағанын бәрін айтып жатыр. Сен келіскен кезде 1 минутта отыра алмадым, сені көргім келді. Неше уақыт көз алдымда жүрсең де, осылай бір құшақтау арман еді. Неше жыл күткенім орындалды деп саған асыға келдім. Жаным менің, мен сені сүйемін. Мен сені ешкім сүйе алмас. Менің махаббатым шексіз деп ағынан жарылып жатыр. Сауранның іші толып қалған екен, ішіндегінің бәрін ақтарып жатыр. Ал Шолпан бұл сөздерді естіп бақытты екенін сезініп отыр. Кездесулері болар-болмас 15 минутқа созылды. Шолпан үйіндегілер іздеп қалмасын деп қайта үйіне кірді. Артынан қимай Сауран қарап тұрды. Арада 1 апта өткен соң Сауран аяқ астынан кететін болды. Әкесі билетті ертерек алып қойған екен. Барып орнығамын дегенше уақыт өтіп кетеді деп.
Кетер күні Сауран Шолпанның жұмысына келді. Өзінің аяқ асты кетіп бара жатқанын ескертіп кетуі үшін келіпті. Келді де Шолпанға ұзақ қарап, қолынан қысып-қысып кетті. Құшақтағым келіп тұр. Әттең саған сөз келе ме деп, жұмыстағыларынан ұялып тұрмын деп, өзін әрең ұстап қоштасып кетті. Сауран кеткеннен Шолпанның көңіл күйі бұзылып, қимастық сезім болып, оңаша отырып, әбден жылап алды. Еш басылар емес. Өзің әрең тоқтатты. Не керек? Сауран Астанаға барып, орналасып, жұмысқа кірісіп кетті. Уәдесінде тұрып, күнде кешкісін хабарласып тұрды. Әдеттегідей ғашықтар тұтқаны қимай қоятын. Бастапқы жарты жыл күнде хабарласу болып жүріп, Сауран соңғы уақытта 2-3 күнде хабарласатынды шығарды. Шолпан күнде Сауранды күтіп отыратын. Әбден бауыр басып қалған Шолпанға 2-3 күн өте ұзақ еді. Кейде шыдай алмай Сауранға өзі хабарласатынды шығарды. Сауран кейде хабарласуға қаражат болмады десе, кейде жолдастарымен кешкі серуенде жүретін. Қасынан қыздардың дауысы шықса, Сауранды қызғанып қалатын. Бірақ онысын білдіртпей, жарайды хабарласармын сосын деп тұтқаны қоятын. Қоя салып қайта жылайтын. Мені ұмытайын деді ме, қалаға барып басқа қыздарды көріп, маған деген сезімі өше бастады ма дейтін. Соңғы уақытта Шолпан көп жылап жүр. Біресе өзінің ойы маза бермесе, біресе қасында қызметтес болып жүрген қыз маза бермеді. Айтатыны, Сауранның атастырған қызы бар екен. Астанада тұрады. Сонда екеуі кездесіп жүр екен. Өте бай жердің қызы. Келесі жылы үйленеді екен дейтін. Бұл сөзінен кейін Сауранның сөзі еске түсетін. Ең алғаш танысқанда мен ең әдемі қызға немесе ең бай қызға үйленемін деген сөзі бар еді. Сол сөзі қайта-қайта есіне түсе берді. Мүмкін бай болғысы келген болар, мейлі арманы орындалсын деді. Өзін қанша қиналса да ұстап түні жылаумен өтсе де, Шолпан соңғы уақытта хабарласуды қойды. Кейде Сауранның дауысын қатты естігісі келсе де, құрбысының телефонмен хабарласып, шатасып кетіппін дей салатын. Басында қанша қиналса да, соңында өзін жеңді. Неше айдан бері жылағаны басылды. Өз-өзін сендірді. Менің бағым емес екен. Күтпе, керегі жоқ, өйткені ол басқаныкі, басқаға үйленбекші. Сол үшін де хабарсыз кетті. Сенсіз де оның өмірі керемет деп өзін алдады. Барлығы расында солай сияқты еді. Өйткені Сауран да хабарсыз кеткен еді. Арада тағы 5-6 ай өтті. Қызды кім айттырмайды, қымызды кім ішпейді демекші. Бұл кезде Шолпанға да құда түсіп жатқандар көп еді. Шолпанның ата-анасы да өз ақылдарын айтып отыратын. Қызым, жасың болса тұрмыс құратын жасқа жетті. Ертерек тұрмыс құр, таңдап жүре берме. Уақыт деген тез өтеді де кетеді. Қыз бала өмірге тұрмыс құрып, балалы болу үшін келген. Жас кезінде бетінің әрі барында өз теңіңді тап деп отыратын. Ондай кезде Шолпан да ойланып қалатын. Расында жасым 25-ке келді. Сыныптастардың жартысының көбі тұрмыс құрып, кішкентайлары бар. Бұлай жүре бергенім жарамас деп ойлайтын. Солай жүргенде қазіргі жолдасы Арманмен танысты. Өзі сымбатты ақ көңіл жігіт еді. Арман да Шолпанды әлеуметтік желідегі суретін көріп ұнатқан екен. Арада көп уақыт өтпей бір шоқ гүлімен келіп жақынырақ танысып кетті. Шолпан Арманды көре салып жаман адам емес деп ойлады да қойды. Көп ұзамай Арман хабарласуын тоқтатпады. Шолпаннан тұрмысқа шығуын өтінді. Бақытты етемін, алақаныма салып жүремін деп уәде етті.
Сауранмен неше жыл сөйлесіп, соңы жақсы аяқталмағаны бар. Барлығын ой елегіне өткізіп, уақыт өткізбей, Арманды да көп күттірмейін деп Арманға келісімін берді. Бірақ соңғы уақытқа дейін ойы шашыраңқы болды. Бір ойы Сауранды күтсе, екінші ойы болды, ол келмейді. Осы уақытқа дейін бір хабарласатын еді деп ойлады. Сонымен келісіп, тойға қызу дайындалып кетті. Екі жақ кездесіп, келесі ай шолпанды ұзату тойы белгіленіп қойды. Жұмысын тұрмысқа шыққанша реттеп кетейін деп отырған шолпанның телефоны шырылдап кетті. Өзі селк ете қалған шолпанға белгісіз номер хабарласқан екен. Тұтқаны көтергені сол «Алло» деген таныс дауыс шыға келді. Шолпанның денесінде бір тоқ жүріп өткендей болды. Неше ай өтсе де дауысы сол қалпы. Сол бір сөзбен өзінің неше жылы көз алдынан өте шықты. Қалай ғашық болып бауыр басқаны, қалай ұйқысыз жылаумен өткені барлығы да көз алдынан лентаға ұқсап өте берді. Ештеңе білдірместен, «Я, тыңдап тұрмын» деді. «Танымадың ба?» «Жоқ, кім екен?» «Мен ғой, Сауран». Иә, неге хабарластың?» «Дауысыңды естігім келді, сені көргім келді, мен қайтып келдім» деді. «Неге келдің? Неше уақыт хабарсыз кетіп, келген соң ғана іздеп тұрмысың?» «Жоқ, сені бір сәтке есімнен шығарғаным жоқ, жағдай солай болып қалды». «Не жағдай? Неше ай хабарсыз кететіндей не болды?» «Осынша уақыт ішінде бір хабарласып, жағдайыңды айтсаң болмас па еді?» «Оның бәрін кездескенде айтармын». «Бәрі кеш, енді кездеспейміз де». «Неге?» «Тұрмысқа шығамын, той күнім белгіленіп қойды. Енді мазалама». «Мен өзімді әрең жинақтадым, сені ұмытамын деп өзім қиналдым. Енді соның барлығын қайта басынан кешкім келмейді» деді. «Ренжімеші, олай болады деп ойламадым. Маған тұрмысқа шықшы, бақытты боламыз» деді. Бірақ бәрі тым кеш еді. Той күні белгілі. Қонақтар шақырулы, енді қайтарға жол жоқ. «Жоқ, болмайды. Мен ата-анамды жерге қаратқым келмейді. Мүмкін екеуміздің жолымыз екі бөлек болған шығар. Мүмкін бізге бірге болуды жазбаған шығар. Бірге болуды жазса, осынша жыл жүрмес едік. Ретін тауып қосылар едік. Өз жартыңды тауып бақытты бол» деді. «Жоқ, олай етпеші. Мен сияқты сені ешкім сүйе алмайды. Мейлі, сен сияқты болмаса да, оны да алда көрермін. Өткен көз өтті, кетті. Болды, артқа кері шегіне алмаймын. Сау бол» деп тұтқаны қоя салды. Артынан қайта хабарласып еді, нөмірін бұғаттап тастады. Неше жыл бауыр басып ғашық болған жан басқа болады ғой. Шолпанның іші алай-дүлей болса да, Сауранның хабарсыз кеткенін есіне алып, неше түнін жылаумен өткізген кезін еске алды. Бәрін қайта басынан кешкісі келмеді. Араға ай салып, Шолпан тұрмыс құрды. Дүркіреп тұрып той болды. Жолдасы Арман да өз ойындағыдай шықты. Бір сөзді, еш артық қылығы жоқ жан екен. Шолпанды өздігінше жақсы көреді. Не ішемін, не киемін демеді. Жағдайын жасап отырды. Араларында балалары болып үлкен отбасыға айналды. Шолпан Сауранды сол күйі көрмеді. Кейде өзі оңаша қалғанда жас кездегі суреттерін көрсе, алғашқы махаббаты есіне түседі. Бір күліп, бір күрсініп еске алады. Мүмкін Сауранға шыққанымда басқаша болар ма еді, өмірім тіпті басқа арнаға бұрылар ма еді дейді. Алғашқы махаббат қашанда ыстық қой, естен кетпестей бір оқиға болып, жүректің бір түкпірінде жатыр. Барлығында алғашқы махаббаттың қызығы мен шыжығы болған болар. Сауранның жағдайына келер болсақ, Шолпан тұрмыс құрған соң 2 айдан кейін анасының айтуымен бір дөкейдің қызына үйленді. Көп ұзамай мінездері жараспады ма, әлде басқа жағдай ма, екеуі ажырасып кетті.
Қазір екінші келіншегі бар, ортасында баласы бар. Мүмкін бақытты өмір сүріп жатқан болар. Соңы. Ал сіз шын ғашықтар қосылмайды дегенге сенесіз бе, сенбейсіз бе? Қалай ойлайсыз? Өз ойыңызды комментарийге қалдырып кетіңіз. Және де арнама тіркеліп, подписаться басып, қолдап кетуіңізді сұраймын.